Ал Қызылорда қаласында жұрт елес үй деп атап кеткен танымал баспана бар. Қаланың қақ ортасында қаңырап қалған үйде 10 жылдан аса адам тұрмаған екен. Тұрғындар тастанды үй адамның емес, елестердің мекеніне айналған дейді. Өйткені түнде түсініксіз үрейлі дыбыстар шығады екен. Ел елесі бар деп қорқатын баспананың терезелері түгі қалмай сынған есіктерде жоқ. Осы маңның тұрғындары бұл тылсым күштің әсерінен деп үй ішіне кіруге жүрексінеді екен. Үрейлі үйдің қазіргі күйі міне, үңірейген есік терезелерден іште өлеген азғана желдің дауыс естіледі. Ал қабырғалары қап-қара түтінге боялған, шынымен көңілге қорқыныш ұялатады екен. Бұл жай осы көшіп келгелі көп нәрсе естідім. Қайта-қайта терезесі сынады деді. Және де таңға таман осы құстар, аппа құстар, каждый раз осы терезенің алдында тұрады. Өзімен өзі. Бұл үйде елес бар, анау мынау бар дейді. Оның бәрін қайдан біз көршіміз, бұл арада ешкімнің үйінде онда елес не жоқ. Осы маңның тұрғындарының пікірі екіге бөлінген. Бірі бұл баспананы банк кепілдікке алып, қараусыз қалып қойған десе, ал бірі елесті үйдің астында ашаршылық құрбандары жерленген дейді. Қаңырап қалған баспананы иесі ашулы әруақтардан қорқып қалдырып кеткен деп жүргендер де бар. Ал мешіт имамдары қоқысқа толған тастан үйлерді басқа тылсым нәрселер емес, жындардың мекен етуі мүмкін екенін айтады. Тастанды үйлерді де қосады. Жаңағы жындарды мекендейтінде олар осындай жерлерді мекендеп алады. Жұрттың қызу талқысына түсіп жүрген тастанды үй 10 жылдан бері қаңырап тұрған көрінеді. Ал қорқынышты мекеннің көршілері бұл жер тылсым дүниелердің емес, тірі жандардың көңіл көтеретін жеріне айналғанынан алайды. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.